газель айдаған кейін осындай жағдайларда болып тұрады енді. Так, былай клапан үзіліп кетеді. Мынау ұқсап жартысқа ақ кетеді. Қалпағы шегесі. Сосын келет бағына. Поршын мынандай болып кетеді ғой. Поршын ортасын айырып жібереді. Шатынды бүйтіп бұрап жібереді. Газель айдаған осындай жағдай болып тұрады енді. Сосын бит шотқа инжектор айдайын дегендерге. Сөйтіп поршын төртінші поршын тапсайсың. Басқасын бәрі болады. Колобканың түрі мынау. Клапанды үзіп, мына жерлерін қазып, мына жерлерін бәрін тәппелерін шығарып, сосын қалғанын яқта жинап аласың да поддоннан. Сөйтіп жинап аласың ғой клапанның басы. Мынау поршынның түскен алюминдері. Енді газель айдаған екен осындай жағдай болып тұрады енді. Бұны түсінетіндері бар, түсінбейтіндері бар дегендей ғой. Амал жоқ енді.